Сөз қисыны келем ай, сөйлемесе мүдірмей. Жауғанда қардай боратып 3 ай 90 күнінде, қатқанда қанды қайнатып аш бөрідей бүгілмей. Көп сусыны қанамай, лашын құстай шүйілмей. Мағынасын байқасаң тереңде судың түбінде, егер байқап түсінсең айды, ей, мәшинаның тілінде. Ей, менің тілім екі айыр етікшінің бізіндей. Түсінбеген адамға жан шайтанның ізінде, қызылда тілім аумалы ұстараның жүзіндей. Жай білетін тең құрбай жүредің көзге көрінбей. Айт десеңіз қаумалап мен сөйлейін ерінбей, мен айтайын сен тыңда жабысқан жанға желімдей. Жақсының алды дария, кең сарайдың төріндей, сол секілді ойласам ініменен ағасың. Ей, ей, жоғалған заттың көзінде. Ей, сөйле десең жақсыға, қаумадан неге қашайын? Тілдің де майын тамызып, ей, таңдайыңа қатайын. Тамсандағы дәмін ал, дәмсізді неге татайын? Жер түбіне ерісіп, дария көлдей тасайын, арқам қозып та шыңғыссам, түпсіз дария суындай қара жердей басайын. Ей, қара жерді желгенде жота-жота жасайын, ойпаңда жерді дөңгілеп, биікте белді шөңгілеп, топырағын шашайын. Көргендері таң етіп, басқанда жерді шаң етіп, жалпайып жатқан сардалай, сары изеніп жапырып, ой, сары изенін жапырып, төбегіне тақайын. Санамалы сан жүйрік, саналқаға келгенде көк алалы көк жылға, ей, қысыр аттай матайын. Ей, телегей жатқан теңізден тебінгі жалдап өтер ме? Талды жалғап қайыңға, ай, тебіне салсам жетер ме? Көл сағасын су алса, балдырған көгі өсер ме? Ел басына күн тумай, етікпенен су кешер ме? Туған елің тұлғалып, күнің түссе бөтенге, ай, базанаңды жақсы қой, таңдалмай сөзің кетер ме? Түсінбейтін надандар түйінін сөздің шешер ме? Көп міндеті кімге ауыр? Ел бастаған көсемге, ел бастаған шешенге. Айтушыдан болмаса, ай, тыңдаушылар жалықпас, тыңдаушылар жалықпас. Ай, осы бір сөзім бөтен ме?